Шымкенттің Шалғайдағы шағын аудандарын сапалы электр жарығымен қамтамасыз ету мақсатындағы жұмыстар жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Ол үнемі қала әкімі Мұрат Әйтеновтің бақылауында. Жақында ғана бірқатар құрылыс басында болған қала басшысы ең алдымен халыққа сапалы ауыз су мен мемлекеттік жарықты жеткізіп беруді тапсырған болатын. Осы орайда құрылысы аяқталуға жақын 1М1 қосалқы станциясының жұмысымен танысып айтқан әріптесім Гүлнара Асқарқызының бейнематериалын көрейік. 1М1 қосалқы станциясының құрылысы 2019-2021 жылдардың аралығына жоспарланған. Жобаның жалпы құны 4,16 миллиард теңгені құрайды. Қосалқы станция заман талабына сай жабық жағдайда салынған. Бүгінде мұндағы жұмыстар аяқталуға жақын. Орнатылған трансформаторларды тексерістен өткізіп, пысықтау жұмыстарын жүргізіп жатқан мердігер мекеме ақау анықталып, кері қайтарылған кабель сымдарын күтіп отырмыз дейді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, 2 трансформатор бар. Бұның қуаты 5 елді мекеннің электр қуатымен қамтамасыз етуге жетеді. Бұл жерде атап өтетін болсақ, тағы да 110 киловольтқа арналған круге жабдығы бар. Ол өзіміздің осы Азия Трафо жауапкершілік шектеулі серіктестік мекемесінен шыққан қазақстандық өнім. Отходящий линия желілері қарастырылған. 1М1 қосалқы станциясы іске қосылса, қаланың 5 бірдей елді мекені сапалы қуат көзіне қосылады деп күтілуде. Атап айтар болсақ, олар Асар-2, Солтүстік Саяжай, Қайнарбұлақ, Достық, Қайтпас-2 шағын аудандарындағы 60 мыңға жуық тұрғын қамтылады деп көзделуде. Қоректендіру желісі 110 киловаттты құрайтын қосалқы станция Бозарық станциясынан қуат алатын болады. Қазіргі таңда Асар-2, Қайнарбұлақ, Солтүстік Саяжай, Достық, осылардың барлығы жекеменшік трансформаторда отыр. Бірақ мына қазір Асар екі елді мекенінде свет жүргізілген, бірақ мына 1М1 подстанциясын күтіп отыр. Достықта жұмыстар жүріп жатыр. Осы мына Солтүстік Саяжай мен Қайнарбұлақ биылғы таңда қазіргі биыл толықтай жұмыстар басталады, бірақ тапсыру уақыты келесі жылы 2022-де Солтүстік Саяжай мен Қайнарбұлаққа свет беріледі. Қазір мына өздеріңіз көргендей пысықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр және осы тамыз айында толықтай тапсырылады. Миллионды қаланы сапалы электр жарығымен қамтамасыз ету мақсатында дәл қазіргі таңда 3 қосалқы станцияның құрылысы жүргізілуде. Олар Бозарық, Ақжар, 1М1 станциялары. Егер де Бозарық станциясы іске қосылса, 4 бірдей қосалқы станциялар, яғни 1М1, Астана-1, Астана-2, Нұрсәт станциялары сол жерден тоқ көзін алып, тұрғындарға тарататын болады. Ал 220 киловаттық Бозарықты қосу жұмыстары тамыз айының аяғына жоспарланып отыр. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Нұшанбай Құлсейітов, жаңалықтар.